Мутацияланған үнді штамының анықталуы жергілікті мамандарды қатты алаңдатып отыр. Себебі дельта штамының жұғу көрсеткіші жоғары, қауіпті және бұл індет 14 жасқа дейінгі балалар арасында жиі тіркелуде. Сондықтан облыстық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің басшысы аурудың алдын алып сақтық шараларына баса мән беру керектігін айтады. Дельта штамның жоғы жылдамдығы алдыңғыларға қарағанда 60%-ға жоғары, және инкубациялық кезеңі де 2 есеге қысқа. Яғни қысқа мерзімде науқастар клиникалық белгілермен тіпті ауруханаға ауыр жағдайда түсуде. Жүрек қан тамырлары жүйесін зақымдайды, керендікке алып келеді. Әсіресе балалар мен жүкті әйелдерде ауыр жағдайда өтеді. Коронавирустың алдыңғы түрлері балаларда симптомсыз өтетін болса, бұл штам 14 жасқа дейінгі балаларда клиникалық белгілермен тіркелуде. Соңғы 6 күннің өзінде 10 баладан осы коронавирус індеті анықталды. Созылмалы аурулары бар адамдарда ауыр ағымда өтеді, және өлім жітім көрсеткішін жоғарлатуы әбден мүмкін. Инфекциядан қорғану мен ауруханаға жатудан аман қалудың бірден бір жолы бұл COVID-19 вирусына қарсы вакцинаның толық курсын алу.